Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Мына оқу жылының басталуына санаулы уақыттар қалды. Сіздерге керемет ашық сабақтарда қолданылатын әдіс-тәсілдерді көрсеткім келеді. Бұл әдістердің барлығы интернетсіз жұмыс жасайды. Егер қажет болса, мен WhatsApp нөмірімді қоямын, сол нөмірге жазыңыздар. Бірінші әдіс-тәсілдерде мына жерде 20-ға жуығы бар. Бұлардың бәрі ойын түрінде берілген. Осылар бірінші көрсетейін. Ары қарап басқа да әдістерді көрсететін боламын. Мысалы, принтер әдісін алайық. Принтер әдісі үй жұмысын тексерген кезде сұрақ жауап ретінде солай алсаңыз өте керемет, оқушыларға қызықты. Принтер әдісін көп әріптестер қолданып жатыр. Өзімде ашық сабақтарымда жиі қолданамын. Принтер әдісін үй жұмысында осы есептерді берсеңіз, мына принт деген сөзді бассаңыз, жауаптар осылай шығып тұрады. Неге? Бірінші сұрақтар есептер жаза аласыз. Бұл өзіңіз пәнге қолдануға болады. Тек қана математика емес, басқа да пәндерге қолдана аласыз. Енді алтын сақаны көрсетейін. Алтын сақа ойынында разрешить деген бас жазды. Мына жерге мына сұрақтарды жаза бересіз. Есеп жазсаңыз болады, сұрақ жазсаңыз болады. Неге асықтарды ашатын болсаңыз, сұрақтар шығады. Осылай сұрақтар шығады. Оқушылар таңдап жауап беріп отырады. Ерекше білім беруді қажет ететін оқушылар болсын, дарынды оқушылар болсын, барлығы қолданатын әдістер топтамасы бар. 100-ден астам ойындар бар. Былайша айтқанда бинго, бәйге, бауырсақ, квест, кім жылдам. Одан кейін мыналар енді бұлар ойын емес, бұлар қағаз түрінде шығарып, 40 беретін әдістер. Мысалы үшін шетінен көрсете берейінші. 2 люля дейді. Бұл жерде сәйкестендіру сияқты мына жерге бүйтіп сұрақтарды жазасыз, мысалдарды тақырып жазып қоясыз. Бұл 2 люля шеңберін сәйкестендіру сияқты қолданасыздар. Екінші KFC әдісі. KFC әдісі бұл жерде де есептерді жазасыз, мысалы. Немесе сұрақтар жазсаңыз болады. Зат есімдер деген тақырып өтіп жатса, зат есімдер деген тақырып. Мына ішіне көп зат есімдерді мына жерде тақырып жазып қоясыздар. Ал мына жерде KFC-ларды мына жерге жазасыз. Сұрақтар жазасыз. Мысалы үшін кітап, үй, әдемі деген сияқты осының ішіне зат есімдер балдар мына KFC-ның ішіне салу керек. Мына көбейтіп қолдана беруге болады. Өте керемет әдістер. KFC әдісі қазір көрсеттім. Осылай 40 қолданатын әдістер олар. Лейс әдісі. Бұл да есептер, сұрақтар жазсаңыз болады. Мысалы, мына жерге тақырыпшаны жазып қоясыздар. Үлкен етіні суреті шығады, светіні. Сосын мысалдар жазасыз. Осыны балалар шығарып, есеп жазсаңыз болады. Мысалы, шығарып, неға салса, әр топқа 3 топқа беру. Кім қайсы топ көп есеп шығарды деген сияқты қатесіз. Аквариуммен өзіңіздің фантазияңызға, идеяңызға қарап, түрлендіріп қолдана бересіз. Өте керемет. Ішінде неше түрлі әдістер бар. Мына жердің бәріне жазуға болады. Разрешить дегенді басасыздар. Мына жердің бәріне сұрақтар жазылады. Сиясын өзгертіп аласың болса. Жазылмай қалып жатыр еді, өйткені ақ сия болып кеткен. Мына жерде қарамен өзгертіп жазылатын көрдіңіздер ме? Сұрақ жазсаңыз болады. Кез келген әсіресе бастауыштарға 5-6 сынып математика пәнінен қолдансаңыздар, мына әдістер өте керемет. Аптешка и дәрі дейді. 100-ге жуық әдістер бар осындай. Көрдіңіздер ме? Сіздерге ашып көрсеткен, тақырыптарын көрсеткен. Аралдар әдісі, арбуз дейді. Бауырсақ, астауымен дейді. Амиян тиымдарымен осы әдіс өте жақсы. Ал назар қойып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Егер осы әдістердің барлығы сіздерге қажет болса, WhatsApp-қа жазыңыздар. Өте тиімді бағада сіздерге ұсынатын боламын.